Қайырлы таң, қымбатты достар, сіздермен таңғы хабарда қайта жүздескенімізге өте қуаныштымыз. Сіздер дайын болсаңыздар, таңғы сергуді бастап кетейік. Сонымен бүгін бізде өте жеңіл жаттығулар, есесіне бойыңыз шынығып, барынша денеңіз сергейтін болады. Аяғымызды иықтың бойымен қоямыз, ішімізді өзімізге тартып, иығымызды тіке ұстаймыз. Ішке ауаны жинаймыз, және төменге қарай созыламыз. Әдеттегідей тағы да біреу. Жарайсыздар. Ал енді кеудені алға шығарып, екі қолымызды артқа қарай, кеуденің кең бұлшықетін тартып аламыз. Осы қалыпта тұрып, төменге қарай үгілеміз. Бір. Кеттік. Екі. Үш. Төрт. Соңғы төрт қалды. Үш. Екі. Және бір. Жарайсыздар. Кеудеміздің және алғы ішіміздің барлық бұлшық еттерін тартып алдық. Ал енді аяқты кең қойып тұр, бір қолымызды төменге, бір қолымызды жоғары. Дәл осы қалыпта ауыстырамыз. Бір. Екі. Үш. Төрт. Басты шарт ішімізді тартып тұрыңыздар. Алты. Жеті. Сегіз. Тағы да сегіз орындайық. Сегіз. Жеті. Алты. Бес. Төрт. Үш. Екі. Соңғы. Бір. Жарайсыздар. Келесі жаттығу біздің қолымыздағы қардың үш басты бұлшық етіне арналады. Ол дегеніміз мына жердегі бұлшық ет. Басқа тілмен айтқанда трицепс, иә қыздар? Ал енді осы жаттығуды орындау үшін аяқты дәл солай бастапқыдай қоямыз. Екі қолымызды алға. Ал енді ашамыз. Иығымыз тіп-тіке болу керек. Ашқан кезде екі алақанымызды жоғары қарай көтереміз. Көтереміз, көтереміз, көтереміз. Иығымыз сәл-сәл алға болады. Дайынбыз ба? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Тағы да орындаймыз. Бір, тезірек, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Жарайсыздар. Дәл осы жаттығуды аптасына үш рет қайталап тұрыңыздар. Жиырмаға жиырма қосып, тағы да бір аптадан кейін жиырма қоссаңыз, толық алпыс жасайтын боласыз. Сол кезде қолдың барлық бұлшық еттері қатайып, сіздің ашық киім кигенде, кимоно кигенде қолыңыз әдем болып тұрады. Сонымен соңғы төртінші жаттығу аяғымыздың бұлшық еттеріне арналған. Төртінші жаттығуды орындамас бұрын аяғымызды кең қойып аламыз. Тобықты ішке қарай және отырамыз. Осы қалыпта бірнеше секунд пружина тәрізде жұмыс істейміз. Бір, екі, үш, алға. Бір, екі, үш, алға. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бүксемен тобықтың арасында нақты 90 градус болу керек. Сонда сіздің барлық сан бұлшық еттеріңіз аяқтың балтыр, нағыз балтыр еті және санның алдыңғы бұлшық еттері тартылатын болады. Сонымен төртеу, үш, арқаңызды тіке ұстаңыз, екі, соңғы бір. Бәрекелді. Бұл жаттығу біздің әдеттегі жартылай отыру приседаниядан әлде қайда жеңілірек. Өйткені бұл жаттығуда бір қалыпта пружина тәріздес жұмыс істеу бар. Соның есесіне сіздің бел омыртқаңыз ауырмайтын болады. Бүгінгі жаттығулар сіздерге ұнады деген ойдамын. Ең бастысы аптасына үш рет 20-20 реттен қосып қайталап тұрсаңыздар, міндетті түрде бұлшық еттеріңіз қатаятын болады. Ал ол үшін таңғы хабарды жіберіп алмай, таңғы жаттығуды бізбен бірге орындап тұрыңыздар. Бүгін бізге түсірілімге көмектескен Воздух йога орталығына алғысымызды білдіреміз. Таңғы хабарда қайта жүздескенше.